Күтуші қыш күні ормандағы бір ағаш түбінде бірнеше қыр кәжес тапты. Міне байлық ишмасам, міне хазине. Бұл қадар көктен ішілген бақытке нешік шыдамақ керек? Күтуші міскіннің шатлығынан көзлеріне яшьләр келді. Ол Құдайға шүкір етті. Бір ойласаң, аның шатланырға жерлігі де бар. Бұл кәжелер бір тиын төлемеше аның малына айленді. Қазір олаларını өзі савар, сүтінде өзі шер, бірде болмаса базарда сатар. Йынында өзі қырқыр, итінде өзі ашар. Ләкин ішінің біргіне жері келішмеді. Қыш күні болғандықтан күтушінің бұл кәжелерін ашатырға түгел. Өз сарықларын исән имин асырарға да пішәні жетер жетмәс кінәйді. Әмма бұғына кәжелерге құжа болмасқа сәбәп түгел белгілі. Ойлы тұрғаш күтуші бұлай хал етті. Өзінің сарықларының пішәнін әкірін бұл қонақ кәжелерге ашата башлады. Күтушінің көңілі шат, қонақларыны сыйлы, сүйе, башларынан сыйпый. Кәжелер янына күніне 100 тапқыр келіп кете. Тек өзінің сарықлары ашлыққа телміргенні көрмеді шул. Ол ғына да түгел. Бишаралар қонақларының азына сузыла башласалар, қожа сарықларының башларына соғып жіберейді. Яз башына шыққанда сарықлар құры сүйекке генә қалған еді. Бір заман күннер жылынып, орманда яшілліклер біраз көріне башлағаш, қыр кәжелері баршасы бір елі күтушіге құйрықларына көрсетіп, орманға қаштылар. Өзінің сарықлары ise ашлықтан тамам телміріп, жан тәслим қылдылар. Міне шулай жамағат. Әлгі күтуші кебек нәфісіңа құжа бола білмесең, бар малыңнан құлақ қауы ихтималы да бар. Халық та бит, нәфісінің тізгіні ақыл қолында деп білмей әйтмейдір. Яз күні бір аушы қарлығашына атып өтірді. Бақытсізлік қарлығашының өлеу білеңіне бітмеді. Бишараның 2-3 баш яңа ғана йомырқадан шыққан балалары қалды. Міскін сабилар аянышлы, жан үшіткіш тауышлары білән шірілдеп, мәңгілік йоқыға кеткен аналарын уятырға тырышалар еді. Бұл хәлні, бұл көрінішні шиттен қарап тұрған кіші, не қадергіне таш үйреклі болса да, қызғанудан жаны тілім кешілер еді. Бір заман түлкі бұл етимдердің ұясына келіп, шул ұя янынан өткен әр бір құштан бұл сізлерге мәрхәмет көрсетулерін сұрап отыра башлады. Юғарыда көрінер-көрінмес шыққан торғайға қарап, сен торғай, юққа хаваларда қанат талдырып әйленгенші бұл атасыз, анасыз балаларға қырлардан бір-екі бүртік ұрдық болса да кетіріп берсең, ненді сауап болыр еді дейді. Шул тиредегіне жүрген бір шәукеге де, шәуке дос, сенің балаларың әлі қашан өсіп зор болдылар, енді алар өз күнлерін өзлері көре алалар. Сен енді міне бұл тәрбиешілері болмаған қарлығаш балаларына ана бол, аларыны жылымабаңың білән жылыт деп қабат кеңешін берді. Шуннан пырқылдап ұшқан шып-шық қада, Йоққа шырылдап, пырқылдап бергенші, көз алдындағы бәқітсіз күшіқларға шебен шірк яула башатсаң, қисапсыз әжірлері алыр едің. Анасызларға ана болып тұрсаң, бұларының қайғыларын ұныттырыр едің, дейді. Күннер өте тұрды. Түлкінің нәсихатлерін тыңлаушы болмады. Ятим күшіқлар ашлыққа, сусызлыққа төзе алмыша бір заман түлкінің ауыз түбіне оқиғалып түштілер. Түлкі нешләді деп ойлайсыз? Түлкі өзінің ауызына түшкен бишара құшшықларыны қышқыртып, шірелдетіп ашады да кетті. Тамашашым, есің кетмесін. Яқшылық турында сөйлеген әр кіші езгі бола алмас. Қайбіреулер әлгі түлкі кебек өз файдасы үшіңіне яқшатланған боладыр.